Бүгін 74 жыл бұрын ел басына күн туғанда майданға аттанып жеңіспен оралған алматылық ардагерлерге де құрмет көрсетілді. Қалада қазір 268 соғыс ардагері бар, солардың барлығы 28 панфиловшылар паркінде бас қосты. Қазір әріптесім Амангелді Сейітханда сол жерде тұр. Амангелді, алматылықтар жеңіс мерекесін қалай атап өтіп жатыр? Қайырлы күн қазақ елі, жеңістің 74 жылдығына арналған Алматыдағы мерекелік шаралар әлі де жалғасып жатыр. Сонау қиын қыстау кезеңде ел шетіне жау келгенде қолына қару алып майданға аттанған бүгінде кейбірінің жасы ғасырдан асқан қарт жауынгерлер алды ардагерлеріміз алдымен 28 панфиловшылар паркіндегі мәңгілік алауға соғыста қаза тапқан қаруластарының рухына тағзым етіп гүл шоқтарын қойды. Ал тәуелсіз еліміздің бүгінгі жас сарбаздары ардагерлердің құрметіне сап түзеп салтанатты шеру жасады. Дәл бүгін жеңістің мерекесін тойлауға алаңға ардагерлер келіп отыр. Солардың арасында 93 жастағы қария Байтұрсын Шымбатаев атамыз бар. Бірнеше жыл соғыста жүріп, одан кейін де осы әскери қызметте болып, 30 жыл шекарада қызмет істеген Байтұрсын атамыз дәл қазір менің қасымда. Ата, мереке құтты болсын. Айтсын. Бүгінгі мейрам қалай өтіп жатыр, ата? Мейрам өте жақсы өтіп жатыр. Мына Қазақстан біздің жағы үлгі көршілес мемлекеттердің арасында ең бір жақсы ауыл бұл жақсақ өткізіп жатыр мерекесін. Енді осындай мереке ұдайы бола берсін. Жастарымыз аман болып, осылар өсіп, арман тілегіне жетсін. Барлықтарыңа сол тілейтінім тек қана амандық болсын, бақыты болсын қалқым. Арманына жетсін. Осылай қалық қашанда болса, ауыз бірлікті болып, осындай не құрылым, мейрам мықты болсын, күшті болсын. Рахмет барлар. Рахмет, ата, көп-көп. Жеңіс мейрамы сізге де құтты болсын, ата. Денсаулығыңыз мықты болып, 90-нан асып, 93-ке келіп жатырсыз, 100 жассаңыз. Осылай ұрпағыңыздың арасында күліп ойнап, тек қана жеңістің мейрамын тойлап жүре беріңіз. Ал ардақты көрермендер, Алматыдағы мерекелік шаралар қазір қаланың барлық аудандарында өтіп жатыр. Қаланың тұрғындары, тыл ардагерлері, еңбек ардагерлері, ерлік көрсеткен батырлардың, отан соғысының батырларының ескерткіштеріне барып, гүл шоқтарын қойып, сол қиын кезеңдерді еске алып, бүгінгі тәуелсіздікке, бүгінгі тыныштыққа шүкір деп жатыр. Біз сол шаралардың барлығынан ақпарат таратуға әзірміз. Әзірге менде бары осы. Рахмет. Күтеміз, Амангелді, рахмет.